Төлебе ауданда бір күнде 6 әлеуметтік нысан пайдалануға берілді. Оның үшеуі бөбекжай, балапан бағдарламасы аясында салынған еңселі ғимараттар. Жас ұрпақ тәрбиесіне қызмет етпек. Қалған үш нысан саламатты Қазақстан жобасы аясында үш жалғастыратын дәрігерлік амбулаториялық фельдшерлік акушерлік тректер. Жолдау жолына салар тың істер жайында Камиля Мәуленқызы. Үш бірдей балабақшаның құрылысы ағымдағы жылдың сәуір айында басталған. Мектепке дейінгі тәрбие мекемесін медігер компаниялар уақытында тапсырды. Осы елдің батасын алып, осы кейінгі ұрпақтарымызды қуантып, осы халыққа елге азды көпті қызметімізді сіңіріп жүрсек, біздің қуанышымыз осы деп ойлаймын. Ауданда балапан бағдарламасын жүзеге асыруда мемлекеттік жекеменшік әріптестік оң нәтижесін беріп келеді. Соңғы 4 жылда бүлдіршіндерді балабақшамен қамту деңгейі 76%-ға жеткен. Қазірдің өзінде 5500 бала мектепке дейінгі тәрбиемен әдеп дағдысын қалыптастырып талабын ұштап жатыр. Бүгінгі осы балабақшаны қосқанда 38 балабақша жұмыс жасап тұр. Оның 15-і жекеменшік балабақшалар. Балалардың тәрбиесі өте маңызды ғой. Енді жұмыстың сапасына көңіл аударуымыз керек. Өйткені енді балабақшалар жыл санап көптеп ашылып келе жатыр. Осыдан 4-5 жыл бұрын аудан көлемінде 10-ға жуық қана балабақша жұмыс жасайды. Жас балғындарды қуанышқа бөлеген Нұргүлай, Ару Әсем, Олзада балабақшалары мектепке дейінгі тәрбие беру орындарында балалардың сапалы білім, саналы тәрбие алуларына барлық жағдайлар жасалған. Бақшамызда балалар нәпке аға бар, ойыншықтар көпінде машиналар бар, шана бар. Бал құшағы тұрмыстық мектебіміз бастапқы, бұнда жақын туыстық, бұнда жақын достар. Ауданның әлеуметтік экономикалық ілгері дамуы нәтижесінде бірқатар нысан түбегейлі жаңартылды. Әлішер Науаи, Тасарық, Бейнеткеш, фельдшерлік, акушерлік тректер соңғы үлгідегі медициналық жабдықтармен жарақталды. Бізде 1050 халық саны бар. Дагода баламыз, 24 баламыз бар. Сол балдармен ай сайын жаңағы келген кеткен адамдарға күнделікті жұмыс жасап жатырмыз. Жаңа нелер берілді, бәрі жақсы, аппаратура бәрі жақсы, жылы, халыққа жайлы. Істеп атқаныма 38 жыл уақыт болды. 38 жылдан бері біз әртүрлі ғимараттарда, перестройка ғимараттарда жұмыс жасап келдік. Міне Құдайға шүкір осы елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың арқасында осында жақсы ғимараттар салынып берілді. Біз соған өте қуаныштымыз. Осы уақытқа дейін де жақсы жұмыстар істеп келгенбіз. Енді күні түні тағы талмай қызмет істейміз деп ойлаймын. Заман талабына сай жаңа келбетке ие болған ғимараттар көпшілік көңілінен шықты. Игі істен игілік көрген мамандар мұндай орындарда тек талмай еңбек етіп, халыққа сапалы қызмет көрсету керек деп топшалайды. Төлебе ауданынан Камила Мауленқызы, Арайлым Байниязова, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.